лагерлер құрылып, мыңдаған адам қудаланды. Бұл лагерде халық жауларының әйелдері қамауда болды. Кейіннен олардың көздері көрмей қалған. Вот, когда я выступила, я говорю, вы знаете что, мы дважды погибали. Но самое страшное, мы погибали второй раз здесь, когда нас унижали, уничтожали и сказали, вы были там, кто вы такие, вы же попали в этот лагерь. Да? Мы сами побежали туда, нас выгнали туда, и мы погибали. Я говорю, мы дважды погибли. Дважды. Карлаг, как сокращенно мы его называем, это было государство в государстве. Руководству Карлага подчинялась огромная территория, и в компетенции Карлага были вопросы, связанные, как я уже говорил, с хозяйственным освоением, проведением научно-исследовательских работ в области сельского хозяйства, животноводства, свиноводства, овцеводства. Заключенные Карлага принимали активное участие еще и в промышленном освоении территории Карагандинской области. В частности, работали на добыче угля, строительстве различных промышленных объектов, дорог, железных дорог, шоссе. Қазір ГУЛАГтың 26-шы нүктесі Алжир жазалау лагеріндеміз. Сталин кезеңіндегі репрессиялар кең көлемде жүргізілген мемлекеттік саясат болды. Халық жауы деген айыппен мыңдаған адам тұтқындалып, сотсыз тергеусіз жазаланды. Алайда репрессия тек қамау мен атуға ғана шектелмеді. Билік тұтқындарды оқшалап қана қоймай, олардың еңбегін пайдалануға тырысты. Осылайша репрессия саясаты біртіндеп лагерь жүйесіне, яғни ГУЛАГқа ауысты. ГУЛАГ репрессияның негізгі құралына айналып, миллиондаған адамның тағдырын өзгертті. Бұл Алжирге алып баратын Сталин вагоны. Бір вагонда 70-тен астам тұтқындарды сыйғызған. 2-3 күндік жолда 2 айдан астам уақыт жүріп, орын болмағандықтан олар тұрып тұруға мәжбүр болды. Олардың Алжирге баратын ешкім білмеген, тек күйеулермен кездесесің деп айтқан. Карлаг территориясы 2 Италиямен тең. Сарыарқадағы ең алып участок. Сосын Қарабас станциясы, ол қазіргі таңда да бар. Бұл Карлагтың қақпасы, одан бөлек тағы Алжир бар. Карлаг бөлімшесі. Бұл халық жауы деген желеумен қамалғандардың әйелдері баратын зона. Стиплаг, особо опасный дейтін түрме. Бұл жер кеңгір көтерілісімен танымал. Карлагтың 192 лагерлік учаскелері мен 26 лагерлік бөлімшелері болады. Жезқазғанда, Балқашта, Ақмолада және осы маңайда, Карлаг территориясының маңайында, Долинка кентінің маңайында және Қарабас станциясы деген болған Карлагтың қақпасы деп аталған пойызбен сол жерге алып келетін, сол Қарабас станциясының Карлагтың бөлімшелерін тасымалдаған. Бұл түбі цехы. Бұл жерде әйелдер тек қана бір шам қолдану арқылы киім тіккен. Кейіннен олардың көздері көрмей қалған. Басқа ұлтта елдер осы лагерде жұмыс жасап жатқан кезде оларға осы ауылдың тұрғындары бір тас сияқты бір затты лақтырады. Ол әйелдер біздің ешқандай кінәміз жоқ қой, неге бізге тас лақтырады деп күрсінген кезде олардың үстінен күзетші офицерлер күліп, сендерді тіпті осы ауылдың тұрғындары да мазақ қылады деп айтады. Бірақ кейіннен бір әйел осы құртқа шалынып, бір ерекше иіс сезіп, бұл тас емес қой деп бараққа апарады. Сөйтсе, сол жердегі қазақ әйелдері осы заттың құрт екенін, оның қазақтың ұлттық тағамы екенін айтады. Неміс қызы Патайстың осындай естелігі бойынша құрт драгоценный камень деген өлең жазылады. За что? Нюх. Творог собирай. Творог. Қазақстан территориясында Карлаг, Стиплаг және Алжир сияқты ірі лагерлер жұмыс істеді. Солардың ішінде Алжир ерекше орын алды. Бұл лагерде халық жауларының әйелдері қамауда болды. Олар ешқандай қылмыс жасамаса да, күйеулерінің айыбы үшін жазаланды. Алжир
Сталиндік репрессияның адам тағдырын қалай қиратқанын көрсететін ең ауыр мысалдардың бірі. 20 ғасырдағы қуғын-сүргін мыңдаған жазықсыз адамдардың қаны мен көз жасына суарылған тарихымыздың шерлі беттерінің бірі болып саналады. Әкімшілік жазалаушы жүйе еңбектеген сәбиді де, еңкейген кәріні де, болмысы нәзік әйелді де аяған жоқ. Біздің ендігі жердегі борышымыз осы қанқұйлы жылдардың оқиғасын, оның жазықсыз құрбаны болған азаматтардың есімдерін ұмытпау, оларды мәңгі есте сақтау. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2007 жылы 31 мамырда Алжир мемориалды мұражай кешенінің ашылуына сөйлеген сөзінен. Қатыгез совет офицері, арсылдаған ит, еңіреп жылаған әйелдер мен балалар. Музей түнінде үрей тудырған сталиндік репрессия машинасының 26 нүктесі Алжир лагеріндегі экспонаттар тіріліп кетті. Ендігі бір көріністе лагерь жауынгерлері әйелдерді балаларынан ажыратып, кезекті жұмысқа жегуге алып кетіп жатыр. Алжир тарихында репрессиялық кезеңдер болды. Ұлт азаттық күрес және саяси өзгерістер кезінде лагерлер құрылып, мыңдаған адам қудаланды. Дегенмен, халық өз бостандығы мен құқықтарын қорғауда табандылық танытты, және бұл кезең елдің тарихында терең із қалдырды. Жалпы Карлактың бөлімшелерінде 1 миллиондай адам болған деген дерек айтылады. Бірақ бұл нақты емес. Себебі Ресейдің тіпті өзіміздің архивтерде әлі зерттелмеген қаншама құжат жатыр. Бас прокуратураның, Ішкі істер министрлігінің, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің архивтері біз үшін жабық. Дегенмен мемлекет басшысы саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау туралы комиссия құруды тапсырғаны белгілі. Енді осы тапсырманың негізінде жаңадан деректер шығады. Осы Бейімбет Майлиннің әйелі қай уақытта келеді? Негізінде көбіне наркомдардың әйелдерінің барлығы ақын жазушылар, бұл кісілер 38 жылдан бастап тұтқындала бастады барлықтарды. Негізінде Бейімбет Майлиннің отбасында 5 баласы болды. 5 баласы жас мөлшеріне байланысты балалар үйлеріне бөлінді. 8 жылға бас бостандығынан айырған Күнжамал Майлина. Үлкен баласы Әукен, ол 17 жаста болатын. Ол кезде штрафбатта қайтыс болады ол кісі, өйткені халық жауының балаларын соғыс басталғанда штрафбаттарға жіберіп отырды. Қалған балалары жас мөлшеріне байланысты балалар үйінде болды. Ең кішкентай қызы 2,5 жаста болған Гүлсім. Жаңа айта кеткенде балалар үйінде жаңа өлген балаларды қара бөшкелерге салып жатады дейді ғой, міне сонда Гүлсімді де сол бөшкеге салған болатын. Бірақ ол кісіні тірі екенін біліп, бір тәрбиеші байқап қалған. Саусақтары жыбырлап жатқан кезде саусақта қозғалған баланы тірі екенін біліп, сол бөшкеден алып шыққан болатын. Күнжамал Майлина, бұл кісі негізінде білімі болған жоқ бұл кісінің, сондықтан да көбіне ауыр жұмыстар атқарды. Лагерде қой бақты бұл кісі, сонда бірде қатты боранда 50 қойы болған Күнжамал, 50 қойын таба алмай қалған, қойы ығып кеткен. Күзетшіге барып, мен қойымды таба алмадым дегенде, барып тауып алып кел, әйтпесе тағы бір жыл қосамыз деген. Әр күнін санап жүрген ана жан-жағына қарамай осы қойын іздеп кеткен екен. Жақын маңдағы бір ауылда шет жағында тұрған үйге кірсе, үйіп отырған отбасын көреді, бала шағасымен. Сонда өзінің балаларын сағынған ана табалдырықта отыра қалып егіліп жылаған екен. Сол үйдің еркісі, жыламаңыз, сіздің қойыңызды тауып береміз, я болмаса бір-бір қойдан шығарсақ та осы 50 қойды жеп береміз деген екен. Сол ауылдың еркісілері қойын тауып беріп, астына ат мінгізіп лагерге қайтарды бұл кісіні. Осы Бейімбет Майлиннің әйелі мысалы жерден кейін тірі болып шықты ма әлде? Әрине тірі болып шықты. Бұл кісі лагерден шыққаннан кейін Қарағандыда шахтерлардың шахтаның бір ғимаратының бір бөлмесінде тұрды бұл кісі. Ересек балаларын жинап, ең кішкентай қызы осы Гүлсімді іздеуге шыққанында сол жаңа шахтаның басшысы бұл кісіге бір қой беріп, соны сатып, соның жаңа ақшасынан жол пұл ретінде шығады ғой. Сонда Гүлсім өзі іздеп келген екен. Ол кездерде 13-ге толған қыз анасын іздеп келіп, сол кездердегі анасы мен қыздың кездесуі өте ауыр болды дейді. Сол жердегі ер кісілерге дейін көзіне жас алған, өткен енді 2,5 жаста кеткен кішкентай қыз 13-ге келіп анасының өзі іздеп келіп тұрған болатын. Бұл кісінің енді отбасы да өте біраз қиын күндерді кешті, өйткені ақшалары болған жоқ, өте кедейшілікті көп көрді. Сонда жаңағы Гүлсімнің мектепке баратын аяқ киімі болмаған екен. Сонда ағасы Мереке, сен білім алуың керек, оқуың керек деп қарындасын күнде мектепке арқалап алып келеді екен. Міне сондай күйде жүргеннің өзінде де сабақты өте жақсы оқыған.
бірақ ол кездерде халық жауының балаларына алтын белгі, қызыл аттестат дегендерді берілген жоқ. Өйткені олар халық жауы ретінде соның балалары болғандықтан барлығын беске тапсырып, университетке түсетін кезде барлығын беске тапсырып тұрса да, ол кісіні оқуға қабылдаған жоқ. Өйткені ол халық жауының қызы. Сонда Гүлсім есіктің жаңағы университеттің сыртқа шығып әбден жылаған екен. Есіктің алдында қара құзғын жоқ қой, мені неге оқуға қабылдамайсыңдар деп. Сонда жаңа қара құзғын деген ол кезде черный ворон дейді, НКВД-ның машинасы. Оған отырған адам қайттан үйіне оралмайтын болған. Сондықтан да міне машина жоқ қой, мені оқуға қабылдаңыздаршы деп жаңа әбден жылаған екен. Бірақ кейін сол өзінің алған бағасы бойынша ол кісі медицинскқа түсуге, неге түсуге болды. Сол жерде жаңа дәрігерлік қызметін атқарды кейін ол кісі. 1937 жылы нөмірі 486 бұйрыққа сәйкес жазықсыз жалаға ұшырағандардың отбасы мүшелері, оның ішінде балалары 12 жасқа толса, оларда аналарымен бірге лагерге әкелінді. Әйелдерге арналған сол кезеңде ірі 4 лагер бар еді. Алжир лагері құрылған кезде бірден 2000 әйел тұтқынға алынды. Оның 600-дей жүктеді. Олар жатқан барақтарда ешқандай да жағдай болмады. Вы, враги народа, вы арестованы! Айбымыз не? Елге қызмет етіп жүрміз ғой. Молчать! Документы готовы. Вы пойдете с нами. Тоқтат, бәрі! Тоқтат! Ес жасыңды! Түнде алып кетті. Кітаптарында ақтарды. Баламның кінәсі не? Балам қашан оралады? Тишина! Без вопросов! Ұстама мені! Тиспе! Вот протокол. Подпиши. Здесь написано, что ты признал вину. Өтірік, мен кінәлі емеспін. Подпиши, иначе будет хуже. Мен шындықты сатып, қол қоймайым. Подпишешь, останешься в живых. Нет, пойдешь в лагерь. Жалған қағаздарға қол қоймаймын. Увести всех в камеру! Стали! Елімнің еркін күні туарына сенемін. Қазақтың тілі мен рухы мәңгі жасайды. Халқым үшін жаным құрбан. Приготовились! Прицелились! Огонь!